Жамбыл облысында 90-шы жылдардағы тоқырау басталғандай. Өйткені бұдан былай электр, мына өңірде электр энергиясы үнемделе бастайды. Демек, тұрғындарға қалаған уақытында қуат көзін пайдалануға шектеу қойылады. Аймақтағы электр энергиясы жетіспеушілігін шешу үшін жауаптылар ауылдарда кешкі сағат 7-ден бастап түнгі 10-ға дейін жарық беруді тоқтатпақ. Тіпті түрлі мекемелер мен медициналық ұйымдар да осы уақыт аралығында электр қуатынан ажыратылады. Жергілікті электр таратушы компания мұндай шектеу қоюға Кигок компаниясы мәжбүр еткен хабарлап отыр. Айтуларынша, ұлттық оператор елдегі электр энергиясының жетіспей жатқан мәлімдеп, жарықты үнемдеуге шақырған. Тіпті өңірде тоқты тұтынуды 35-40 мегаватқа қысқарту қажеттігін ескерткен. Сондықтан олар үнемдеуді ауылдарда жарықты кезекпен өшіру арқылы жүзеге асырмақшы. Десе де компания мамандары қыста жарықсыз күн көру тіпті қиындайды деп мойындап отыр. Болжам бойынша Қазақстанда қыста 1000-1500 мегаваттқа электр энергиясы жеткіліксіз болмақ. Ал Кигок өкілдері жарықтың тапшылығын Екібастұздағы қос ірі электр станциясында ірі апаттың болуымен түсіндіреді. Сондықтан электр қуатын шамадан тыс тұтынатындарға шектеу қойылған. Ұлттық оператор тоқты үнемдеу жергілікті атқарушы органдармен келісілгенін жеткізді.